Өзгеде ақпараттар. Алматыда жер сілкінсе, зардап шеккендер шаһар маңындағы шатырлы қалаға барып панайла алады. Бұл туралы мәжілісте төтенше жағдайлар министрі Шыңғыс Әрінов айтты. Министрдің сөзінше, Алматыда жедел мақсаттағы Алатау базасы құрылған. Шатырлы лагерь осы база аумағында орналасады. Бұл алаңның қазіргі дайындығы қандай? Жойқын жер сілкінісі кезінде онда қанша адам бас сауғалай алады? Тілшіміз толықтырады. Алатау базасы Түрксіб ауданында орналасқан, онда 173 гектар ашық жер бар. Теміржолдан қашық емес, сол жағы Сүйінбай даңғылы, ал оң жағында Алматы-Қапшағай тас жолы бар. Базада 15 мың адамға арналған төсек орын болады. Қажеттілік туындаса 50 мың адамға дейін зият, деді министр Шыңғыс Әрінов. Ал мәжіліс депутаты Сергей Пономарев министр мақтаған шатырлы лагерь қиын жағдайда халықтың қажетіне қаншалықты жарайтынын сұрады. И что в нем будет? Какие будут средства защиты, жизнеобеспечения, там, продукты питания, печки? Смогут ли люди реально ими воспользоваться, если случится такое происшествие и беда? Я знаю, что есть поля вокруг Алматы, которые предназначены для массового захоронения погибших во время землетрясения. Поэтому эти вопросы не лишние. Депутат жерсілікнісін хабарлау жүйесі де әлсіз екенін сөз етті. Министр Әрініптің айтуынша, ақпанда бірқатар жұмыс атқарылып, алгоритм жасақталуда. Ал шатырлы қалаш қағатысты біз ол жерде жаттығы өткіземіз, онда палаткаларда жеткілікті де жауап берді министр. Сонымен қатар номенклатураны қайта қарап, бұрын соңды болмаған шатыр, жиналмалы төсектер мен рюкзактар аламыз деп отыр. Тізімге халыққа арналған медициналық шемадандар мен эвакуациялық рюкзактар да енгізіліпті. Что каждому пострадавшему будет выделяться, начиная от термобелья, заканчивая одеждой, обувью, всеми средствами, значит, защиты. На каждые 10 человек будет выдаваться медицинский комплект, потому что мы полагаем, что там среди них будут врачи, которые смогут оказать такую первичную помощь. Затем там, ну, как я сказал, будут палатки, спальные мешки, необходимый инвентарь на питание на 3 дня. Значит, все необходимые вещи там будут. Сондай-ақ гуманитарлық көмекті қабылдау пункттер мен басқа да қажетті қосалқы нысандар болады. Мемлекеттік материалдық резервті қалыптастыру тәсілдері қайта қаралып жатқан көрінеді. Вице-министр Кеген Тұрсыновтың айтуынша, техногендік апат кезінде қала халқы түгелмен Алатауға түсе алмайды. Сондықтан әр ауданда жиналатын орындар қарастырылған. Одан бөлек Алматы мен көршілес 3 облысқа шығар күре жолдың бойында 1 миллион адамға арналған лагерлер болады деп сендірді. Әділжан Бердібек, Шалқар Шуақбай, Атамекен Бизнес.